Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдоудармада Айгүл Жұмашқызы. Қол жетімді баға табиғи өнім. Нұрсултанда Алматы облысының ауыл шаруашылық жәрменкесі өтіп жатыр. Бұл карантин кезеңнен кейінгі алғашқы шара. Маусымды жетсулық фермерлер ашты. Жетсулық диқандар ел ордалықтарды азық-түліктің 50-ге жуық түрімен қамтамасыз етті. 160 миллион теңгеге 400-ге жуық тонна өнім апарып, саудалап қайтты. Елордадағы дәстүрлі ауыл шаруашылық жәрменкесі бұрынғысынан өзгерек, санитарлық талаптарға таң, арағашықтық сақтаулы және тұрғындар мен сатушылардың барлығы қорғаныс құралдарымен қамтылған. Игі шара Нұрсұлтан орталығындағы Ханшатыр сауда үйі маңында өтті. Күннің күрт суығына қарамастан жиналған халықтың қарасы көп. Жергілікті тұрғындар жетсулық фермерлердің табиғи өнімін алуға асықты. Продукты очень неплохие, и в принципе и цены тоже приемлемые. Помидор бәрін бір күн бұрын тертіртіп алып келді. Баға нормально қойылған, енді елдер келіп жатып, тағатпай ертеден. Негізі 150 қойып берген, енді біз арзанда сатамыз 100-ден 120-ға. Жәрменкеде картоп, сәбіз, пияз, қырыққабат және тағы басқа көкөністердің саудасы қызды. Елордалықтар қолжетімді бағадағы тауарларды қаптап алды. Жалпы сұраныс жетсу өңірінің алма мен балына жоғары болатын. Бүгін облыстан әкелінген балық өнімдерін алуға да халық ұзын сонар кезекке тұрды. Органик мекемесі келіп отыр, 2 тоннаға жуық өнімін алып келді. Ол біздің республикамызда жаңа клариус деген балықтың өнімін шығарып отыр. Ол өнімде 18 түрі жалпы жанағы саудаға шығарған өнімдері бар. Сон республикамыздағы жалғыз осы жанағы піспеген колбасасын шығарады. Ол деген осы жана Қазорганик групптың өзінің бренді болып есептелінетін өнім. Ауыл шаруашылық жәрменкесі өнімдерін делдалсыз сататын шаруалар үшін де тиімді. Олар талапқа сәйкес жергілікті тұрғындарға нарықтағы бағадан едәуір төмендетіп саудалады. Бұл жеңілдіктер қазір экономика үшін маңызды болып тұр, дейді жергілікті әкімдік. Олардың ақпарынша күздік жәрменке әлі де жалғасады. Әр апта сайын біздің өңірлер осылай өзінің ауыл шаруашылық өнімдерін алып келіп сататын болады. Одан бөлек біз үлкен ауыл шаруашылық тауар өндірушілермен, сатушылармен келісімшарт жасағанбыз. Бізде үлкен гипермаркет, супермаркеттерде ауыл шаруашылық өнімдерінің 16 түрімен баға тұрақтанды. Қазіргі уақытта осы әсіресе біздің тұрғындарға өте қолайлы және тиімді деп санаймыз. Сондықтан бұл жұмыс тұрақты жасалатын болады. Таңғы 8 болса да жергілікті халық келіп, қуанып алып жатыр. Өйткені біздің ауыл шаруашылық өнімдері өте дәмді, оның үстіне арзан, өте күтеді біздің жетісудің өнімдерін. Сондықтан біз 17 аудан мен 3 қаладан 360 тоннадай өнім алып келдік. Негізгі бағасы осының бәрін 160 миллион теңге. Мадина Берікқызы, Ануар Амангелдинов, Ғабит Қабдрахман, жетісу телеарнасы, Нұрсұлтан. Сақтансаң сақтайды. Облыста қысқа жылыту маусымына дайындық шаралары қарқынды жүргізілуде. Әсіресе тұрғын үйлердегі қауіпсіздік басты назарда. Осы тұста төтенше жағдайлар мамандары тұрғындарға жер үйлерде өртті болдырмау бойынша шақтық жұмыстарын үйретті. Төтеншеліктердің жұмысы әсіресе демалыс күндері қыза түседі. Олар үшін сенбі күні жұмыс аптасының ең маңыздысы. Мамандар бұл уақытта тұрғын үйлерді аралап, жылыту маусымында қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырады. Түсіндірме парақшаларын таратады. Осы жолы бұл шараларға өрт сөндірушілер, жергілікті атқарушы органдар, полицейлер мен еріктілер қатысты. Мұндай сенбіліктер Талдықорғанда 15 тамыздан бері жүргізілуде. Талдықорған қаласының аумағында жалпы 66 өрт жағдайы тіркелген. Соның 38 өрті тұрғын секторда орын алып отыр. Өткен жылмен салыстырғанда өрттің саны 41%-ға азайып отыр. Тұрғын секторда орын алған өрттер 50%-ға азайды. Әлеуметтік осал топтарға жататын азаматтардың тұрғын үйлерін аралау жұмыстарын өткізілеміз. Және тозығы жеткен тұрғын үйлер араланады. Сенбілік барысында төтеншеліктер облыс орталығындағы жүздеген тұрғын үйді қамтыды. Газды анықтайтын датчиктердің дұрыс орнатылуын тексерді. Бұрын соңды мұндай құрылғыларды мамандар 1500 үйге орнатқан. Әкімшіліктің қолдауымен олар мұқтаж отбасыларға тегін қойылды.
Жылту маусымына дайындық жұмыстары әлі де жалғасады. Мамандар профилактика шараларымен әлі де 20 мың тұрғынды қамтымақ. Әмина Құдайберген, Рустам Аралбаев, Аблай Құттықбай, Жетісу арнасы. Қол жетімді әрі сапалы білімі. Президент кезекті жолдауында білім саласының жаңғырту туралы нақты міндеттер қойды. Алғашқысы бірыңғай платформа әзірлеу. Қасым Жомарт Тоқаев карантин кезеңіндегі қашықтықтан оқыту үдерісінде біраз қиындықтар болғанын атап өтті. Мектептердегі онлайн жүйеде мұғалім, оқушы, ата-ана күндіз-түні WhatsApp-тан бас көтермейтін болды. Осы ретте мемлекет басшысы үкіметке толыққанды оқу үдерісі үшін қажетті барлық функциялары бар бірыңғай онлайн білім беру платформасын шұғыл әзірлеуге тапсырма берді. Бастаманы жетісулық ұстаздар қауымы да қолдап отыр. Бізде сырттай бөлім жабылғаннан кейін қашықтан оқыту үрдісі екінші жоғарғы білім алулар үшін колледжден кейінгі жаңағы жоғарғы білім алуға талпыныс жасаған барлық азаматтарға осы қашықтан оқыту үрдісі ұсынылған болатын. Бірақ бүгінгі таңда барлық күндізгі бөлімде оқитын білімгерлерді қашықтан жаңағы білім алып жатыр. Енді осы бағытта біз тамыздың аяғында 25-ні ден кейін бірінші курстарға қабылдау аяқталғаннан кейін барлық білімгерлермен байланысқа шығып, кураторлар тағайындалып, ол бірінші курстарға барлық қаштан оқыту үрдісі түсіндірілді. Биыл Алматы облысының оқушыларына 55 мыңнан аса компьютерлер беріледі. Техникалық жабдықтарды алуға негізгі қаражат республикалық бюджет есебінен бөлініп отыр. Бүгін оның алғашқы легі Талдықорғанға келді. Онда жеткізілген компьютерлер Қаратал, Ақсу аудандары мен облыс орталығының жасөспірімдеріне таратылып берілмек. Оқу құрылғыларын алушылардың дені аз қамтылған отбасылары болмақ. Бұл жұмыстар кезең-кезеңмен жалғасып, қазан айының басында аяқталады. Компьютерлердің сапасы жоғары, оқуға қажетті бағдарламаларды түгел көтере алады. Басқару тетіктерде қарапайым дейді мамандар. Яғни білім беру жүйесіндегі талаптардың барлығына жауап береді. Бүгінгі келіп жатқан компьютерлер, персоналды компьютерлер, бізге негізі АТК отандық компания, осы қазақстандық компания арқылы алып жатырмыз. Бұл жердегі республикалық бюджеттен бөлінген осы компьютерлардың техникалық сипаттамасына сәйкес бұл алған персоналды компьютерлер барлық білім беру платформалары кіре алады, барлық талаптарға сәйкес құрастырылған. Корона індетпен күресуге әрбір адам міндетті. Вирусқа қарсы тұру жолдарда қарапайым. Осы орайда қалалық төтенше жағдайлар қызметкерлері көпшілікті осы карантин талаптарын сақтауға шақырды. Мамандар қала көшелеріне шығып, тұрғындарға түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Коронавирустық инфекциясы кезіндегі тәртіп ережелері. Қолымызды сабынмен жиі жуыңыз. Тұрмыстық жуу құралдарын пайдаланған отырып, жиһаздардың, үстелдердің беттерін тазалаңыз және дезинфекциялаңыз. Төтенше жағдай қызметкерлері алдын алу шарасын тұрғындар көп жүретін орындардан бастады. Дабыл құралымен ескерту айтып, әлеуметтік арақашықтық пен санитайзерлерді қолданудың маңыздылығын еске салды. Көшеде бейқам жүргендерге де бетперде тәртібін ұмытпауды ескертті. Мына машинаны мен бірінші рет көріп тұрған жоқпын. Сенбі сайын осы арада тұрады. Көпшілікке коронавирус сақтану керектігін ескертеді. Бұл дұрыс. Бетперде тағуды, қолды сабындап жуып жүруді кей адамдар ұмытып кетіп жатады. Біз осы салада қызмет етіп жүрген жандарға алғысымызды айту керекпіз. Қалалық төтенше жағдайлар қызметкерлері профилактикалық жұмыстар жүргізуін тоқтатқан емес. Күн сайын Көкбазар, Қарағаш саудайы, Арбат демалыс алаңдары сынды орындарда рейд жүргізіп келеді. Сенбі сайын коммуналдық базарда аса көңіл бөлеміз. Өйткені бұл жерге көп адам жиналады. Көп адам жиналған кезде осындай коронавируспен арқалмау үшін түсіндіру жұмыстарын жаңа автокөлік арқылы айтып жеткізіп жатырмыз. Медет Шумабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Өңірде той томалақ тыйылар емес. Эпидемиологиялық ахуалды ескермей жақындарының басын қауіпке тігетіндер көп. Шілденің 5-нен бері Алматы облысында 40 той өтіпті. Мерекелік жиындардың басым бөлігі Панфилов, Ақсу, Райымбек аудандары мен Талдықорғанда өткен.
Мәселен, бір ғана Талдықорғанда екі аптада 5 мерекелік шара өтіпті. Құдалық, қыз зату, мерейтой сынды отбасылық әулеттік шаралар. Барлығы мейрамхана мен кафелерде болған. Жауапты мамандар талапқа сәйкес тиісті шаралар қолданыпты. Той жасаушыға 30, ал мейрамхана әкімшілігіне 230 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салған. Той жүргізу тіркелді. Олар бойынша 102 шақыртып. Олар бойынша енді материалдарды біздің басқармаға келуін күтіп отырмыз. Сол бойынша ары қарай әкімшілік шаралар жүргізілетін болады. Дәл осы тұста халық дұрыс түсінгені жөн. Ешқандай құдалық, ұзату, шағын той мен отбасылық бас қосуларға рұқсат жоқ. Тек шағын кафелер мен ашық аспан астындағы тамақтану орындарында 30 адамға отыруға рұқсат. Оның өзінде арақашықтық сақталуы тиіс. Өткен аймен қарағанда керісінше өткен айда жеке үй-жайларда жүргізілген анықталған болатын болса, қазіргі уақытта жаңағы қаулыны халықтың көбісі жаңағы бәсеңдетті деп ойлап, сонымен қатар жаңағы 30 адамға дейін рұқсат берді деп ойлап, көбісі шатастырып алып, сонымен бірге жаңағы құдалық рұқсат береді деп дұрыс түсінбегендіктен құдалық той жасап, жаңағы 30 адамға дейін көбісі сүйтіп жасап отыр. Өткен айда ресторанда, алдыңғы да ресторандарды, мейрамханаларды жасалуы анықталмаған болатын. Арнайы құрылған мониторинг тобы мейрамханаларды бұл сенбіде де аралап көрді. Тексерушілер назарына той жасағандар ілікпеді. Той қазақтың қазынасы, алайда тәжді тажал жаханды әбігерге салған тұста көпшілік жиындарды уақытша тоқтата тұрған жөн дейді мамандар. Меруерт Қыдырбайқызы, Жасұлан Шынгенже, Жетісу телеарнасы. Президент жолдауындағы 11 негізгі бағыттың бірі құқық қорғау органдарының халықпен ашық диалог жүргізуі. Олардың жұмысынан тұрғындар хабардар болу керек. Мұнан бөлек қылмысты ашуын жеңілдету үшін бейне бақылау камерасын көбейтуді де қарастыруды міндеттеген еді. Бастама Алматы облысында да қарқынды атқарылуда. Оқиға Талдықорғанда тіркелген. Бөтеннің мүлкіне қол сұққан азаматтың әрекеті бейне бақылау камерасына жазылған. Полиция қызметкерлері ауладағы бейне құрылғы арқылы ізін суытпай ұрын ұстады. Мына тағы бір жазба көпқабатты тұрғын үйдің бірінен велосипедті қол еткен күдіктінің қылмысын дәлелдейді. Жалпы Талдықорғанда камера көмегімен жыл басынан бері 141 қылмыс ашылған. Талдықорғанда қазір 900-ге жуық бейне бақылау камерасы бар. Оның барлығын полиция департаменті ғимаратындағы жедел басқару орталығында мамандар бақылайды. Олар қаладағы қоғамдық тәртіп пен жол тәртібін бұзғандарды анықтайды. Талдықорған қаласындағы бейне бақылау орталығында күнделікті тәулікті кезекшілікке инспекторлар түседі. Күнделікті қалада әкімшілік құқық бұзушылықтар анықталып, ол учаскелік полиция қызметкерлеріне, жол полиция бөлімінің қызметкерлеріне рация желісі арқылы беріліп отырады. Күнделікті болып жатқан қылмыстарында ашылуына біздің инспекторлар бейне бақылау арқылы қылмыстың ашылуына үлкен көп деген септігін тигізеді. Бейне бақылау камерасы полиция көзіне айналды. Мамандардың жұмысын жеңілдетті. Көп деген дәлел жетпейтін қылмыстың ашылуына септесті. Құқық бұзғандардың әрекетін әшкерледі. Биылдың өзінде қоғамдық тәртіпке бағынбаған 11 мыңнан аса азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Камеры у нас в данное время расположены в трудно. Қала бойынша бейнебақылау камерасы барлық шағын аудандарда, көшелерде бар. Сонымен қатар қол жетімсіз, яғни көлік бара алмайтын аумақтарға да орнатылды. Тіпті шаһар сыртындағы саяжайларға да қойылды. Бұл құрылғылар арқылы көптеген қылмыстар ашылып келеді. Жалпы облыс бойынша 1200-ден аса бейнебақылау камерасы бар. Келесі жылы бақылау құрылғысының саны артпақ. Бір ғана Талдықорған өзінде қосымша 900-ден аса бейнекамера орнату жоспарланып отыр. Бұл қылмыспен күресті күшейтіп, құқық бұзушылықтың санын азайтуға септеспек. Мадина Берқызы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. НАСА айға аппаратын ең қысқа жолды тапты, ал Мексиканың болашақ әуежайы палеонтологиялық алаңға айналды. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада.
НАСА айға апаратын ең қысқа жолды тапты. Үйім ең жылдам әрі арзан әдісті тауып, оны патенттеп алды. Бұл траектория айға бару уақытын 6 айдан 2,5 айға дейін қысқартпақ. Жаңа әдіс жанармайды үнемдеуге ғана емес, сонымен қатар бортқа ғылыми жабдықты көбірек алуға мүмкіндік береді. Орбитада ыңғайлы траекторияны зерттеу миссиялары қолданылады. Жерден айға дейінгі жолды патенттеу оғаш болып көрінуі мүмкін. Бірақ НАСА ғалымдары мұны ұзақ және нақты талдау мен модельдеуді қажет ететін зияткерлік меншік деп есептейді. Мексикадағы әуе айлағының құрылысы палеонтологиялық алаңға айналды. Әуежайда 200 мамонттың қаңқасы табылды. Еске салайық, мұнда жыл басында ежелгі сүтқоректілердің алып зираты табылған еді. Ғалымдардың айтуынша, бұл жерде 15 мың жыл бұрын жүздеген жануарлардың қақпанына айналған таяз батпақты көл болған. Қазір ғалымдар бұл аймақта зерттеу жүргізіп жатыр. Алайда олардың зерделеу жұмыстарына уақыттары аз. Себебі болашақ аэропорт құрылысы 2022 жылы аяқталуы тиіс. Ресейдің Ростов облысындағы өрт әлі де ауыздықталмай тұр. Сондықтан ел билігі бұл аймақта төтенше жағдай жариялады. Тілсіз жау бір азаматтың өмірін жалмады, тағы 50-ден аса тұрғын түрлі деңгейде дене жарақатын алған. Айта кетейік, Ростовтағы алапат орман өрті 42-тің 2-сінде басталды. Содан бері қызыл жалын 700 гектар аумақты жарамсыз етті. Қазір 300 маман өртті сөндіруге тырысып жатыр. Топтаманы ғалымтұр ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Бүгінгі айтар жаңалықтар легі осы. Амандықта қауышайық. Сау болыңыздар.